Жыл басынан Қазақстанға Ресейге тауар экспорты 30% азайды. Биыл елден Ресейге жалпы салмағы 7,1 миллион тонна тауар тасымалданған. Оның ішінде темір рудаларын тасымалдау 62,4% кеміді. Алайда компьютер мен ноутбуктардың экспорты артқан. Жыл басынан көршілерге мониторлар мен проекторлардың экспорты 746 есе өсіп 596 тоннаға жеткен. Ал химиялық элементтердің тасымалы 2,2 есе өскені белгілі болды. Айта кетейік, 1 сәуірден бастап елімізде тауар айналымы бақылауда ұстайтын онлайн жүйеске қосылды. Бұл Ресейге салынған санкцияны айналып өтуге тосқауыл болмақ.